қаладағы нөмірі 202-ші референдум учаскесінде қоғамдық байқаушылар коалициясы өкілдері жұмыс жасауда референдум комиссияларының жұмысына қатысты әзірге шағым немесе теріс пікірлер тіркелген жоқ дейді Дауыз қоғамдық байқаушылар коалициясы республикалық қоғамдық бірлестігінің облыстық филиалы қолданыстағы заңнамаға сәйкес референдумның тәртібін бақылауда бүгінгі өтіп жатқан референдумның аштығын және де адал әділ өту барысын облыстағы азаматтық қоғам өкілдері және дауыс байқаушылар коалициясы республикалық қоғамдық бірлестігінің екі мыңнан астам байқаушылары қазір облыстағы екі референдум учаскелерінде жұмыс жасауда таңғы сағат алтыдан бастап ә, сайлау үй ашылды таңғы жетіден бастап ә, сайлаушылар өздерінің таңдауларын жасап жатыр облыс бойынша ешқандай референдум учаскелерінде заң орын жоқ нөмірі 202-ші дауыс беру учаскесінде барлығы 2002 адам тіркелген тұрғындар таңғы сағат жетіден бастап таңдауын жасап жатыр халықтың белсенділігі өте жоғары таң, таң атысымен жеттен бастап дауыс берушілер келіп жатыр референдум заң аясында тәртіп ережелеріне сәйкес өткізіліп жатыр дауыс беру процесі жалғасуда әйгерім қызы талғат әлменов төрехан қожахметов қызылорда